Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Визард. Бүгін біздер деген, яғни мен шахтаға түсетін боламын. Мен дегенде, әрине, өзім жалғыз емеспін, менің қасымда інім бар. Ехла! Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін біздер дейтін, әрине, шахтаны қопаратын боламыз. Ал ендеше, let's go! Так, достар, біз дайындалып болып жатырық. Сен дайынсың ба? Дайын, короче. Кеттік онда шахтаға. Кеттік. Факел алдың ғой? Жай, керек емес. Е, болды. Короче. А, достар, кешірім сұраймын, интернет қатып жатыр. Болды. Кеттік. Достар, енді өсіп арасында интернет қатып тұрады. И досы, ой, досым деппін ғой, дауысым өткендегіндей дұрыс шықпатса, енді тағы да кешірім сұраймын. Қолым қайта-қайта ойынның дауысы шығатын жерге тиіп кете береді. Е, адам жоқ. Жүгіре алмай келесің ба? Қазір Ойбай. келе Мен телефоным жатырмын. қатып кетті. Уй. Не істедің, не? Сразу суға сүңги салмадың ба? Жерге былш етіп суға түсе салған қалай кетті? Е, бопты, жай жүре берші. Похуй. Ой, достар, кешірім сұраймын, боқтап қойдым. Әдемі емес. Так. А, достар, мен шахтаға жеткен соң бастайыншы, а то видео деген слишком ұзақ болып кетеді. Е, мен көрейін. Так, достар, мен өткендегі жерді таппадым. Енді мына жерде железо тұр екен, как раз ала салайын. А, інім болса, неге кетіп қалды? Тамақ әкелуге, тамақты ұмытып кетіппіз ғой. Дайынбыз ба деп қоямыз. Өзімізше. Келатсың ба? Қазір тамақ біреуін пісіріп жіберейік кішкене. А, пісіріп ал. Е, че-то факел алып келесің ғой деймін, мына жаққа түсеміз ғой деймін. Анау отырған эндермен ба? Одан жоқ қазір. Ана жоқ, скелет екен ғой. Қазір. Қазір, достар, скелет келіп алсын. А то қап-қараңғыда арттан тағы бір бес алты мобтар келсе. Е, келе, паразам. Ойбай, мынау крипер болып шықты ма, не, достар? Жарыл давай. Болды, все. Нормально. Ондай-ондай болып тұрады. Бум, баба дум десейші, короче. Так, достар, қазір видеоны ары қарай жалғастырамыз. Так, достар, міне інім де келді. Прикинь, бір стак факел Ой, ұстап қойыпты. Әрине, оны Торскийден алған жоқ, выживаниядан септі. Өйткені бұл алдында кірді ғой деймін, менімен бірге ойнады вроде, иә. Алдыңғы кезде ойнадық қой. Ол кезде мен видео түсірмедім. Ал сіздер болсаңыздар, құр отпай, лайктарыңызбен арнаға тіркеліп отырыңыздар. Ал жаңадан келгендер болса, осыны алдыңғының алдыңғы бірінші видеосынан бастап көріңіздер. Мынау бізде үшінші бөлім. Так, сен сол жаққа барасың ба? Мен мына жаққа барып көрейінші. Әлде мынау айналмалы жол ма? Айналмалы болса да железо бар шығар. Және де комментарийға жазып кетіңіздер. Қалай болды видео? Иә, иә, достар. Інім дұрыс айтады. Видео қалай болғанын айтып жіберіңіздер, бағалап кетіңіздер. Енді мен видеоларым сапалы шықпай жатса, кешірім сұраймын. Мен нақты қалай сапалы қылып жасау керек екенін білмеймін. Өйткені мен ютубтың настройкасын өте қатты дұрыс білмеймін. Так, бізде интернет тағы да қатып жатыр. А, жоқ, қатпапты. Нормально. Так. Үй, факелдарды жинап жүрсің ба? Мына жоғарыға кеттік па? Жол бітті. Жол бітсе кеттік жоғары. Жинап шығайын. Мен жоғары қарайын. Е, так, жаңа бір ғана крипер шықты, и одан кейін вообще шықпады, ә? Болды, жүре берейік. О, шығып кетсің. Баспалдақ жасап қояйын, сонымен келерсей. Шықты ма железо? Шықты. А, жоқ, шыққан жоқ. Е, болды, мына жақ уже выход екен. Тағы бар шығар, көрейік. Мә, мына жақ деген. Несі? Е, айтқандай тауды тастың үстіне Так, железо. достар, бізде интернет қатып отыр қайттан. Кешірім сұраймын. Все, болды. Енді арасында кейбір кезде сөйтіп тұрады. Екінші шахтаны тапқан кезде видеоны бастайын ба, әлде жүре берейік па? Жүре берейік. Е, сөйтейік, жүре берейікші. Мына жақта көмір жинайтын сияқты. Е, сен че-то қатты жүгіретін болғансың ба? Немене? Қатты ойнайтын болыпсың ғой. Так. Шахта екен. Мәссаған, тупик. Е, сенде неше железо бар? Пока 11. 11, менде 9, нормально. Смело жетіп тұр Шахта ғой. нашел. Нәшір өлдің ба? Шахта таптың деші. Иә. Бір сөзбен таптым. Қазір мен кішкене көмірлерімді алып алайын. Бітіп кеткен екен. Достар, мен қазір шахтаға жеткен соң видеоны бастаймын. Так, достар, мен інім тпша депті, сол есіліп қапты. Әрине, біз тпсыз ойнаймыз. Бұл әбден тпға үйреніп қалған енді. Просто кешіріңіздер, бір, мынау 1.18-ге үйреніп қалыппын. Інім көбінесе адасқаса тп лақтырып қана ойнайды ол. Ей, мынау шахта емес, тупик болды ма не? Сол сияқты. И, жарайды. Бұған да көндік десей. Конечно. Неге? Ох, Зомби қаяқта жүр? Қайта қырылдайды. Мынау тауық. Достар, мен алдындағы дәу шахтаны тауып алған соң бастайтын боламын. Ал онынша стопқа қайттан кеттік ал. Так, достар, тағы да ана жақтан шахта тауып алдық. Мынау жердің түбіне кететін жол екен. Вроде солай. Мына жақта көмір жинай Ей! Не болды? А, достар, кешірім сұраймын, интернет қатып жатыр екен. Мен мына жақта көмір жинай берейін, көмір. Ой, тағы да тупик қой. Е, бұл жолы факелдарды алып жүрейікші. Бізде 50 ақ. Болып қалды ма? Иә, тупик. Болып ештеңе. Азы жандағылары да керек болып қалады. Аламын қазір. Достар, мен әрине ештеңке сәндеген жоқпын үйімнің ішін. Огород қалай кетті, солайынан тұр ғой. Дым жасаман. Тек төсек пайда болмаса менің. Иә, үйде төсек қана пайда болмаса, бір әшкенің. Е, қалған бәрі өз орнында, дым болған жоқ. Дым тиіспедім. Иә, өйткені мен чисто выживание деп. Иә, достар, осы бар ғой, выживание қызықсыз болып кетті ғой деймін. Осы шахта мен аяқтайтын сияқтымын ғой. Өзімнің ауылдағы өмірімді бастайтын сияқтымын ғой. Бастап, может, екінші бөлімде осы інім қайтып келуі мүмкін. Ол бірақ қазір екеуміз выживать етіп жатырмық қой. И біз ол жақта кәдімгі шынайы түсіреміз да. И мен өзімнің ауылыма қаладан келемін, басқа қаладан келетін боламын. В общем, бұл тақырып, сол видеоның атыңғы тақырыбы ауылдағы дос деп атайтын болдық. Иә, может быть, ауылдағы дос. А, жоқ, ауылдағы дос емес. И жайт ауылдағы дос дей салайық. Інім өтірік менің досым бола салады. Так, достар, мен інім шахта тауыпты. Қазір барып алайық оғаны. Так, сен қаяқтасың? Көлден өттің ба? Қарашы. Тым алысқа ұзап кеткен сияқтымыз. Так, мына жақтағы көлден өттің ба сен? Мен көлден өтпедім. А, ешқандай көлден өтпедің ба? Тоқта. Е, тп жасама, е. Тп болмайды. Жасамаймын. Түсінемін. Операторды алып тастау Таптым, керек. таптым, А, таптым міне. сені де. Таптым, Да, таптым таптым. сені. Ой, әндетпей ақ қояйын. Дауысым әнге келмейді вообще. Так. Үш, Ара екі жүрейік. шахта бар. Мына дәуіне кірейік, ортаңғысына. Ол тупик болса, мына жақта бір шахта бар. Тоқта, а, жоқ. Мен ана желез. Ё-моё, анау достар, мынаны тиіп тиіп көрейін ба? Не болады екен? Қай кіріп кеттің сен? А, жоқ. Сүзеді. Сүзбейді. Кел, кел. Е, мына жақта деген шахта деген көп екен бар ғой. Жаңа, достар, артқа қараған ол шахта емес. Шахта деп ойлап қалмайын ба? Hello. Кеттік ал. Let's go. Let's go. Hello. Ойбу, достар. Тоқта, тоқта. Мынаның арғы бетінде кім бар екенін қараңыздар. Арғы бетінде тау ешкілері бар екен. Пам пам там тра та таң. Е, жайт болып қош. Кеттік ана ең тереңде ана жақта. Ана жақтағысына барайықшы. Ох, тамақта жеп жатсың ба? Әх, деп қояды. Ох, міне. Дәу ма? Мына шахта қалай екен, достар? Сіздер Сен қалай өзің ойлайсыздар? кіріп шығасың. Так, Е, бана жердің түбіне кіріп кет. жердің түбіне. Ебаш. Е, боқтама болды. Неше метр мынау? Бір боқтасаң О, көбінен боқтайды. Желез ала берсін. Сен тапқан тапқандікі, таппаған ешкі баққандікі деп. Ей, чайма. Болды. Видеода боқтамай түс. Түсеміз, болды. Тез тез тастарды жинайық. Так, мына жақта железо бітті ма? Так, мынау шейдермен ойнай берейік. Шейдерді алып тастап түсірейін ба деген ой болды да, бірақ шейдерді ала алмай қойдым. Бекер қосқан сияқтымын ғой. Негізі мен YouTube канал бастамай тұрып шейдерді қосқам. Иә. Солай сен. Так, мына жақта железо бар. Маған кеме қой. Алтын тауып алдың ба? Тупик. Ой, алтын деппін ғой. А, тупик. Ана жақта бір шахта болған, терең, өте қатты. Қаяқта, қаяқта? Қазір Қат, көрсетемін. ой, қатты Бағанағы деппін ғой. шахта жақта. Қайттық онда задний. Кеттік, жүр. Қазір жинап аламын факелді. Тауықтың дауысы естіледі что-то кышылдап. Иә, сол артымда. Достар, әрине, інім менің дәл қасымда отыр. Иә, бір үйдің баласымыз ғой, білесіздер онсыз да. Так. Шыға алмай жатыр. Мынау мына шахта ма, қарашы? Қазір шығып алайын да, е. Мынау ма, қарашы міне. Иә, кіші болса да терең сияқты. Мынау тігінен кеткен екен ғой, иә? Еба, неше метрге түскен? Е, боқтама деймін саған. Еба деп таң қалып жатырмын. Енді еба деген боқтауға жатады ғой. Е, бопты. Достар, тупик екен. Ой, Қаш, ей, ой, қаш деппін ғой, қайт, ей. Так. Най, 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 най. Ой. Паркур. Так, достар, келесі шахта тапқан соң видеоны бастаймын. Так, достар, біз мына жақтан шахта таптық. Е, вроде мынау жаңағы біз айналып келген жоқпыз ба? Мына қазылған, иә? Е, достар, біз қайтып келген жоқпыз ба? А, жаңа қайтып келдік қой. Е, мына жақта кешірім сұраймын, достар, кешірім сұраймын. Қайтып келген шақта қайтадан келіп алыппыз. Е, қайтадан қазір дәу шахтамды тауып алайын, видеоны бастаймын. Так, достар, тағы да бір шахта тапқан сияқтымын. Әлде бұл тупик пе екен? Тупик. Е, әрине тупик екен, достар. Неге шахтаның бәрі тупикқа толып кетті? Иә, достар, бұл видео қызықсыз болатын шығар енді. Бүткіл ден сау шахта таппадық. Дальше ары қарай кеттік. Видеоны тағы да тоқтатамын. Достар, мен лавасуарды таптым. Так. Бұл жерге енді өсіп өліп түсеміз ғой, короче. О, ё! Не болды? Ё-моё! Көп қой мына жақта. Достар, ё-моё деген сөз боқтық болса, кешірім сұраймын. Мынаны қара, шахта Қай жердің Ой! түбіне түсіп кетті? А, міне. Негім шықты ма? Таптың ба? Е, бопты. Сен пока қаза бер, мен де бөлек іздей берейін. Құры бос жүрмеймін. Ух, достар, көрдіңіздер ғой. Чик-чик-чик-чик кете алды ғой. О, шахта. Е, мына видеоның соңғы жағына қаратай біз окупке кіріп жатырмық что-то бар ғой. Бірақ, достар, мен видеоны аяқтайды деп ойлап қалмаңыздар, әлі аяқтамаймын. Әлі шахтадан шахта кетейін деп тұр. В общем, бұл видеода бір стактан бір стак железо таппай өшірмейміз десеңші. Бір сөзбен. Жоқ, бір стак емес, член. Ойбай, о, сен келесің ғой деймін, а? Мен сені таппай жүрмін ғой. Үй жақ, үй көріне ма саған? Шықшы. Так, Шахта. достар, інім кейін соң бастайтын боламын. Так, достар, інім деген әрең келді. Ё-моё, таппаған жері қалмады ғой мынау. 30 минуттай жүрдік қой почти. 30 минут болды, иә. Жердің түбіне кіріп кеттім. А? Ойбай, ё-моё, зомби, зомби. А, крипер менде. Пожалуйста, крипер. Абылай, пока. Я не пока. Қалай саған бар тура мен жан. Так, достар, мен інім кетіп қалды. Е, кетсе кете берсін. Так. Менің атым негізі Абылай емес, ол өтірік айтты Абылай деп. Интернетте қатып жатыр. Ой, ол сондай, достар, жынды, мән бермей қойыңыздар, ол сөйтіп боқтай береді. Так, достар, мен інім боқтаған үшін кешірім сұраймын енді. Арасында өсіп ұрысып қаламыз. Негізі мен атым Абылай деп ойлап қалмаңыздар. Атым Абылай емес. Атымды где-то бір 60 000 подписчикке жеткен кезде айтамын. Так. Шахтадан қайтып баратырмын. 32 железо таптым. Нормально. Выживанияны көпке дейін түсіре алмадым. Кешірім сұраймын енді. Өйткені выживание қызықсыз болды. Сөйтіп, достар, мынау соңғы бөлімі болады. Әрине, өкінішті емес. Себебі ауылдағы өзімнің өмірімді бастайтын боламын. Ауылға келем, жұмыс істеймін, жительдермен әңгіме айтамын, жительдермен жұмысқа тұрамын. Сөйтіп, короче, дамып үй соғамыз. Компьютер сатып аламыз, может быть. Так. Үйге келдік ал. Көмірімізбен железамызды салып жіберейік та, етімізді алсайық. Так, бүгінге осылай жетіп қалар. Достар, әрине, осы выживание өте қызықсыз болды. Сөйлегенім де түсініксіз, быт болды, короче. Выживание осымен тәмам десек те болады. И уже ертеңгі видеода ауылда бастайтын боламын. Енді выживанияны тағы да бірнеше күннен кейін или бірнеше аптадан кейін бастайтын шығармын. И осымен тағы да айтарым бар. Иә, достар, менің тағы да айтарым бар. Мені қолдап, осы видеоларымды, каналымды рекке шығарып берсеңіздер, күшті болушы еді. Енді осы выживание соңғысы. Мал қора жасамадық, әлі дұрыс дамымадық. Кішкентай үйден бастадық. Огород мына жерде. И все. Сіздермен болған мен, Wizard. Арнаға тіркеліп, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Ал ендеше, қош, сау болыңыздар. Ехла. Достар, аман сау болыңдар.